Жартылай финалға жолдама алды. Қарағандылық Шахтер ел кубогы аясында Таразға қарсы қарымта кездесу өткізді. Жанкүйерлердің үлкен қолдауына ие болған футболшылар маңызды ойында қарсыласынан басым түсті. Тараз қаласындағы ширек финалдың алғашқы кездесуінен кейін жерлестеріміздің қарымта ойында келесі айналымға өтуіне жақсы мүмкіндіктері болды. Кеншілердің ел чемпионатында алдағы маусымда Еурододағы қатысуына деген үміттерінің болмауынан олар басты назарды ел кубогын аударды. Кездесуді жинақы бастаған алаң иелері қарсыластың аймағына сәт сайын қауіпті шабуылдар жасаумен болды. Нәтижесінде 27-ші минутта қорғаушы Давид Атанаскоскидің көмегімен есепті ашты. Бұл голдан кейін қонақтарды Шацкий қорғаған қақпаны жиі туралдаумен болды. Тараз футболшылары жасаған шабуылдың бірі оларға сәттілік әкелді. Нысанаға дөптеген Әлішер Сүлей. Бірінші тайм қос команданың тең нәтижесімен аяқталды. Ойынның екінші жартысы кездесудің қорытындысын анық шешті. Алдымен 60-шы минутта Мартин Тошев қарағандылықтарды есепте қайта алға шығарса, кездесудің қорытынды нүктесін матчтың қосымша уақытында тамаша соққысымен турнирдің үздік бомбардирі Айдос Тәттібаев қойды. Айта кету керек, бұл Шахтер шабуылшысы үшін ел кубогында салған 9-шы голы. Осылайша Шахтер футболшылары жартылай финалға жолдама алды. Мәре үшін берілер жолдаманы жерлестеріміз қостанайлық тобылмен сарапқа салады. Қос қарсылас арасындағы алғашқы ойын 6-шы қарашада Қарағанды қаласында, ал жауапты ойын 21-ші қарашада сырталаңда өтеді. Ақтық ойында өнер көрсететін екінші команданы Астана мен Алматылық Қайрат арасындағы теке-тіре шешетін болады. Арман Қызбекұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.